Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен Алихан, Асылхан, Адина. Бүгін, бізде бүгін мынандай челлендж. Не, қымбат немесе арзан. Ендеше бастайық. Достар, бізде бірінші раунд. Қазір біздің Заттарымыз керек. заттарымызды келеді. Оған дейін сендер Қағаздан. қымбат немесе арзан таңдайсыңдар, иә? Арзан! Алихан, Асылханда қымбат. Кәне, Сабина. Қымбат. Достар, міне. Чипсы, арзан чипсы. Мінекей, Алихандікі 129 теңге, ал Асылхандікі 309 теңге екен. Енді дәмдерін көріп, өздерің айтасыңдар, қайсысы тәтті. вкуснее. Асылхан енді ашып жатыр. Вкусно. Вкусно. Бір-бірлерінікін жеп көріңдер. Сосын айтасыңдар, арзан тәтті ма, я болмаса қымбат тәтті ма? Тәтті. Тәтті. Мұнда қымбат 1 балл алды, иә? Достар, келесі раунд. Достар, Сабина келгенге дейін біз таңдаймыз. Арзан, достар. Қымбат. Алиханға екінші рет арзан түсіп жатыр. Мүмкін арзан да тәтті болатын Қымбат. шығар. Йогурт, иә? Йогурт келді. Қымбат Достар. дегенде. Мына жерде Асылханға қымбат түсті. Бұның бағасы 169. Алиханға арзан түсті 90 теңге. Ал енді көріңдер дәмін. Вкусно пахнет. Клубниканың дәмі бар, иә? Менікі. Менікі жоқ. Вкусно. Сенікі де клубника ғой. Сенька, клубника, черника, малина, вишня. Короче, ягода. Ал енді бір-бірлерінікін дәмін татып, соған баға беріңдер. А? Асылхан, Достар, енді маған Асылхандікі ұнамады. Қайсысы тәтті, Асылхан? Достар, маған мынандай арзан йогурт ұнады. А маған Нежный деген. Өйткені ана Асылханға жақта өзінікі мынандай ұнады, иә? ішінде бір нәрселер бар екен. Я люблю. Ішінде клубника бар, иә? Я люблю клубнику. Сонда неше болды? Арзан 1, қымбат Екі. 2, иә? Келесі раунд. Раунд. Достар, бізде енді үшінші раунд. Біз Билет енді аламыз. таңдаймыз. Енді Алиханға қымбат түс екен, иә? Қ, Қ, Қ әрібі көрінді, значит қымбат. Қымбат, Асылханда Арзан. арзан. Сабина, келесі Не бізде арзан. шоколадтар. Маған Яшкино Альпен Гольд. и Альпен Гольд. Альпен Гольд бізде 289 теңге. А, жоқ, 239 теңге екен. Ал Яшкино 189 екен. Мінекей Асылханның шоколады орехпен. Мынау молочный шоколад. Альпен Гольд. Альпен Гольд, иә? Бұл жерде Орео бар ма? Орео. Орео ма? А, жоқ, миндальный несі бар екен. Дәнегі бар екен. Ал дәмін көріңдер. Достар, шоколад жақсы көрмеймін. Вкусный. Вкусный ма? Балам. Асылхан тәттіні өте қатты жақсы көреді. Асылхан, енді тұра тұр. Қазір аузыңдағын жеп болды. Сол дәмді сезіп қал. Содан кейін Әлиханның шоколадының дәмін көр. Сосын айтасың, қайсысы саған көбірек ұнады. Әлихан Асылхандікін көреді. Бірден ба? Әлихан, енді сен. Маған Альпен Гольд ұнады. Асылханға өзінікі ұнады, иә? Арзан мен қымбат бірге бір. Бірге бір, иә? Достар, бізде төртінші раунд. Енді біз таңдаңдар. Таңдаймыз. Бірінші таңда. Кәнеке, кімге қандай түседі? Я подожду, когда. Қымбат. Қымбат Асылханға түсті. Ой, Әлиханға түсті қымбат. Мен қазір. Қазір бізде кириешки. Кириешки. Әлиханда қымбаты, Асылханда арзаны. Қазір бағаларын айтамыз. Сухарики. Асылхандікі 129 теңге, Әлихандікі 265 теңге. Асылхан арзан, Әлихан қымбат. Әлихан, сен чипсыңды көрсетші. Ой, сухаригіңді көрсетші ішін. Ашып біреуін көрсетші. Мұстан мынандай нан сияқты, бірақ кішкентай. Енді бір-бірінің дәмін көріңдер. Маған ұнады. Қымбат ұнады, ә? Асылханға да қымбат ұнапты. Қымбат жеңіп келе жатыр, ә? Қымбатта 4 очко, ал арзанда 2. Қымбаттың аты қымбат. Достар, бізде 5-ші раунд, енді бізде мынандай соктар. Бірінші таңдаймыз. Біз енді таңдаймыз. Қымбат немесе арзан. Я узнаю сразу. Ашпайсың ба? Қымбат. Қымбат. Уже нешінші рет Асыл Әлиханға қымбат түсіп жатыр, иә? А маған 2. Соктар. Макси чай, фьюз чай 200 теңге болса, Макси чай 170 теңге. Асылханға құйып берді. Енді дәмін көріңдер. Дәмін көріңдер, иә, енді бір-бірлерінің дәмін көріңдер. Ал, арзан ұнады ма, қымбат па? Достар, маған Макси чай ұнады. Маған да. Арзаны ұнап тұр, е? Достар, енді келесі раунд. 6-шы. Достар, бізде 6-шы раунд. Енді біз таңдаймыз. Көрсете ғой. Қымбат, Асылханға түсті. Қымбат. Сенде арзан. Маған арзан. Очевидно. Қазір не, Сабина не әкеледі екен бізге? Достар, бізде роллтон. Лапшалар, е? Қазір ашасыңдар, кипяток құясыңдар, е? Сосын дәмін көресіңдер. Қазір кипяток құяды үстіне. Қымбаттың ішінде не бар екен? Вилка. Я ее там была. У меня тоже. Такой красивый. Екеуінде де вилка бар, иә? Я тогда я вилку взял. У кого большой? У меня. Дайын болды. Достар, бізде дайын болды. Енді жеп көрейік. Роллтонның көлемі үлкендеу, иә? Әке алып қояйын. Мам, думаю, не надо это пробовать. Неге? Көре ғой дәмін. Все равно буду. Ну, хотите? Асылханікі оранжевый сияқты. Вкусно. Очень вкусно. Енді бір-бірімізді жеп көрейік. Ага, ага, тетя. Асыл? Жақындатсай. Асы. Кімдікі ащы? Ой, ысы, Алихан. Безвкусно. Саған сол өзіңдікі ұнады ма? Маған ұнады. Маған ұнады. Енді жетінші раунд. Келесі раунд. Достар, енді біз таңдайды. Жетінші раунд. Арзан. Арзан. Қымбаты Асылханға түсті. Бізде қымбаты қандай? Халей және супер контик дей ма? Супер контик. Тәтті сэндвичтер дейді. Халейдің бағасы бізде 90 теңге, ал батончиктің бағасы бізде 60 теңге болды. Біз дәмдерін көреді. Сенде екеу шықты ма не? Менде екеу емес. Менікі бар. Кәне, сенікі? Вау, күшті. Үлкендеу екен, иә? Иә. Ал дәмін көреміз. Вкусно. Ортасында начинкасы бар ма? Ұнамады ма? Ауыстырып көріңдер екеуін. Маған ешқайсысы де ұнамады. Маған мынау ұнады. Енді қайсысы саған больше көбірек? Сол печенье. Маған тоже. Қымбаты жеңді. Достар, бізде 8-ші раунд, енді біз таңдаймыз. Әлиханға арзан түседі, 7-ші раундта. Видно? Қымбат, арзан. Әлиханда арзан, Асылханда қымбат. Бізде мармеладтар. Так, мамба. 235 теңге екен, ал Фрутис Стелла деген 185 теңге. Алихан, нелер бар сенде? Менде колечко, мынандай жұмыртқа. Қазір тоқтай тұр. Тарелкіге сал. Мынандай кока-кола мен тарелкіге саламыз. Жүрек. Ого, күшті. Жүрек, кока-кола. Барлығын шығара бер. Еще мишка. Сердечко, колечко да бар ма? Асылхандікі қымбат, фруктылар екен, жеміс жидектер. Мынау не? Алма шығар, шие ма? Ал Алихандікі арзандау, ішінде жұмыртқа қуырылған, жүрек, кола. Бір-бірлерінікін жеп көрдіңдер ма? Жоқ мен. Арзан ұнады ма, қымбат ұнады ма? Алихан. Ұнады. Саған қайсысы ұнады? Арзан ұнады ма, қымбат па? Асылхандікі тісте қалып қоя ма, жұмсақ, менікі қатыла сияқты. Маған арзан ұнады. Маған мынау қымбат. Қымбаты ма? Достар, енді келесі раунд. Жүрек те бар екен, е? Достар, бізде ең соңғы раунд, 9-шы раунд. Енді біз таңдаймыз. Этот. Арзан. Арзан. Қымбат, қымбат. Қымбат. Қымбат Алиханда, Асылханда. Орео және арзан Орео. Мама. Қымбат Орео 315 теңге тұрады. Арзан Орео 165 теңге. Я победил. Кәне, ашып көреміз. Асылханның Ореосы. Меніңше, Орео жемейтін сияқты. Қымбат Орео. Ал, Вон черный у меня. У черный. меня белый. Похоже на Дани. Енді бір бірінкін көріңдер. Мынау, мынау. Орео, қымбат Орео ұнады ма? Маған мынау ұнады. Алиханға өзінің Ореосы ұнады. Достар, осымен біздің челленджіміз Аяқталды. бітті. Енді арзан ұтты ма, қымбат ұтты ма, комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Алихан. Асылхан. Пока-пока. Пока-пока. Лайк басыңдар. Лайк басыңдар. И комментарий.